Тараз бен Шымкент қаласында телевизиялық станцияларда жабдықтарды жаңартуға байланысты республикалық арналардың сандық хабар тарату қызметі уақытша ажыратылады. Осы себепті 31-ші арна бастаған 20 шақты арна уақытша көрсетілмейді. Жөндеу жұмыстарына байланысты Таразда шілденің 4-мен 19 аралығында арналар көрсетілмейді. Ал Шымкентте маусымның 28-нен шілденің 5-іне дейін техникалық жұмыс 9:00-ден 17:00-ге дейін жүргізіледі. Айта кетейік, демалыс және мереке күндері хабар тарату тоқтатылмайды. Және жөндеу жұмыстарының кабельдік желілер мен спутниктік телевизия көрермендеріне ешқандай қатысы жоқ. Сондықтан олар 31-ші арна көрсетілетінін, яғни көре алатынын айта кетейік.